Бүгін ел тарихындағы елеулі күн. Тәуелсіздік жылдарындағы алғашқы тәжірибе аудандар мен облыстық маңызы бар қалалар әкімдерінің сайлауы басталды. Маңызды іс-шара ел бойынша пилоттық өңірлер тізбесіне енгізілген 3 қала мен 42 ауданда өткізіліп жатыр. Ашық қоғам орнату жолындағы саяси оң өзгерістер қалай жүзеге асырылды? Тарқатып айтайық. Президент 2020 жылғы жолдауында ауыл әкімдерін тікелей сайлау туралы бастама көтерді. Осы оқиғаны еліміздің тарихындағы маңызды белес деп айтуға болады. Негізі, бұл біз үшін стратегиялық мәні айрықша міндет. Азаматтарымыз тұңғыш рет жергілікті атқарушы биліктің басшысын тікелей сайлау мүмкіндігіне ие болмақ. Біз бұған біртіндеп жоспарлы түрде келдік, деді мемлекет басшысы. Біздің өңірде де ауыл атқамінерлерін сайлау үдерісі жүйелі жүргізіліп жатыр. Өздеріңізге белгілі, 2013 жылдан бастап жалпы ауыл әкімдерінің, селолық округ әкімдерінің сайлауы жалпы әкімнің, аудан әкімнің ұсынысымен болатын. Ол кезде 3 жаңа кандидатураны ұсынады аудан әкімі, соның ішінен ғана жаңағы депутаттар сайлайтын еді аудандық. Яғни бұл тікелей сайлау болып есептелмейді. Қазіргі таңдағы сайлау 21 жылдан басталғалы саяси жаңағы өзгерістерге байланысты қазіргі таңда бізде 150 мысалға округ болса, соның 102 округін халық тікелей сайлады. Яғни сол ауылдың, сол округтың тұрғындары тікелей жаңағы өздерінің ұсынған, жаңағы өз-өзін ұсынғандар бар, оның ішінде партиядан ұсынған азаматтар бар. Соған қарағанда қазіргі таңда салыстырмалы түрге айтатын болсақ, қазіргі сайланған мысалға ауыл әкімдері бұл тура халықтың сайлаған әкімдері болып табылады. Президент келесі қадам ретінде аудандар және облыстық маңызы бар қалалар әкімдерін сайлауға ерекше екпін сүрді. Әкімдер биліктің әрбір аудандағы тікелей өкілі, жұрт олардың қызметіне қарап бүкіл мемлекеттік басқару жүйесінің тиімділігін бағалайды. Сондықтан тиімді мемлекет және әділетті қоғам талаптарына сай болу үшін алдағы сайлауды дұрыс ұйымдастыру өте маңызды, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Пилоттық өңірлер тізбесі облыстық мәслихат депутаттарының шешімімен бекітілді. Біз облысымыздың әр аймақтарын қамту мақсатында бір ауданды оңтүстік бағыттан, ол Бөкей Ордасы ауданы, және бір аудан жаңағы солтүстік бағытта Қаратөбе ауданы, және қаладан алыс емес әрі шекарада тұрған Тасқала ауданы болып жаңағы депутаттардың ұсынысымен белгіленген болатын. Жалпы осы саяси жүйені жүзеге асыру мақсатында барлығымыз ел болып бірлесіп сол аудандардың тұрғыны болып өз таңдауымызды жасауға шақырамын. Халық қалаулылары бұл бастаманы елдегі саяси жүйені жаңғыртудағы маңызды қадам деп отыр. Біржан Мангелдіұлы, Ербол Меңдіғалиев, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.